Қытайдың Куньмин қаласының саябақ қызметкерлері Сыцзя есімді пандаға ерекше сый жасап теледидар сыйлады. Бақ қызметкерлері жападан жалғыз қалған аюға осылай көмектеспек. Жақында көршісі көз жұмған жануар жолдасын жоқтап қатты қайғыға батып жүр екен. Келушілер қамауда қайғырып отырған аюға әуелі спорттық снаряд, сосын тұлып, ақыр соңында теледидар тарту етіпті. Содан соң ғана панданың көңілгүйі орнына келіп, көрші тұрған Мэйсидің таспаға бейнесін көруге әуес бола бастаған. Айта кетейік, үлкен панда аюдың әлемдегі ең аз түріне жатады. Қытайдың нышанын айналған панданың ұзын саны небәрі 1600 ғана данасы бар.